3-2-1 Assalamu alaikum, hayırlı vakit, kasiyette Ramazan ayında, kasiyette Juma. Bәрімізге бірек болсын, берекелі болсын, хайыры мен жақсылығын Алла Тағала артып берсін. Құдай қаласа, сіздермен рухани ұстаз, рухани жаңару орталығының президенті, психосоматолог практик Алмас Ақын. Қош келдіңіздер кезекті эфирге. Бүгін біз психосоматика және мен айдарын жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып сезімді тұншықтыру бұл созылмалы немесе қатерлі ісік дерттеріне алып барады деген тақырыпты қозғаймыз. Даусым қалай шығып жатыр? 1 мен 10 арасында бағалап қойсаңыздар. Сезімді тұншықтыру, тұншықтыру, дертке апарады. Қош келдіңіздер, қош келдіңіздер. Сезімді тұншықтыру, дертке алып барады. Бүгінгі жаңа ролик шықты, бүгінгі Reels па, әлде публикация ма, білмей отырмын. Сол жерде мен түсіндірген болатын, сезімді тыңдау өте маңызды, сезімді тыңдаған сайын адам рахаттанады. Сезім бұл Алланың берген ерекше нығметі, және оны әдетте бала кезімізде ол ашық болады, жақсы сезінеміз. Сол себептен де бала ең қуанышты, ең бақытты жаратылыс десек те болады. Балалармен үлкен кісілер салыстырсаңыз, бақыт пен қуаныш ол балаларда. Себебі балалар өз сезімдерін тұншықтырмайды, өз сезімдерін еркін шығара алады. Тек өсе келе белгілі бір әртүрлі ортаның менталитеті, наным сенімдері, қағидалары, салты, ұстанымдары, солардың әсерінен, жаймен, белгілі бір тәрбиенің әсерінен бала бойындағы сезімдерін тыңдауды, тыңдау қабілетін өшіре бастайды. Негізінде біз бала кезімізде бәріміз сезімді, түйсігімізді, интуицияны тыңдай алу қабілетіміз болған, бірақ оны біз дамытпадық, оны практика жүзінде қолданбадық. Керісінше, есіміз кірген сайын, өскен сайын сезімді көбірек айтпау қажет, білдірмеу қажет, жақсы көретінді, немесе ренжігенінді, немесе ашуланғанынды жасыру қажет. Сөйтіп, жаймен, біз сезімді айтуды, шығаруды, жеткізуді емес, керісінше айтпауды, жеткізбеуді, тұншықтырудың не бір түрлі әдіс тәсілдерін үйреніп алдық. Не бір түрлі әдіс тәсілдерді, модельдерді меңгеріп алдық. Не бір түрлі маскілерді киіп алдық. Білдіртпей отырамыз ғой, қуанышты да білдіртпейміз, бақытты да білдіртпейміз, қайғы мұңды да білдіртпейміз. Жалпы алғанда мына адам не сезініп атқанын түсінбей отырамыз ше, тіпті сондай деңгейге жеттік барлығымыз, бірақ көп жерде мен өзім байқағаным бойынша сондай деңгейге жеттік, біз алдамшы сезімдерді көрсететін болдық. Яғни жан дүниеміз басқа нәрсені сезініп жатыр, ал сыртқы дүниеміз басқа нәрсені көрсетіп тұр. Жан дүниеміз жек көріп тұрса, сыртқы дүниеміз жақсы көріп тұр. Жан дүниеміз жақсы көріп тұрса, сыртқы дүниеміз қатал болып тұр. Сонда не болды өзі? Кім кімді алдап жүр, кім кімге екі жүзді болып жүр? Мұны соншалықты біз сезімді
аякка таптап, ол Кудайдын берген бир нигметин тиимди эмес бурус колдонгандыктан өзүбүзгө өзүбүз зыян келтирип жүргөн жагдайыбыз бар жандарым сол. Эгер де сезимди биз тунчтурсак, аны жоюуга тырышсак, я, мисалы Ерлі зайты ажырасты. Сосын әйел немесе күйеуі маған келіп айтады. Мен тез ұмытқым келеді. Мен ол адамға қатты ренжідім. Мен ол кісіге қатты ренжідім. Мен оны тез арада ұмытқым келеді. Маған көмектесің срочно. Сосын мен айтам, ол мүмкін емес. Ол миллиард берсеңізде, миллион берсеңізде ол мүмкін емес. Неге мүмкін емес дейді? Себебі ол сезімді сіз жаңағыдай жоқ қыламайсыз. Ол ренішті, ол ашуды, ол кекті, я, оны сіз мүлдем тамырмен бүйтіп жұлып алып тастай алмайсыз. Ол ондай нәрсе емес. Неге? Себебі оны тудырған мен емес, күйеуіңізде емес, сізде емес. Оны тудырған Алла Тағала, Алла Тағала сізге белгі беріп отыр. Оны тұншытырған сайын, ол одан сайын күшейеді. Күшейген сайын, ол ертеме кешпе тән арқылы дерт болып шығады. Байқасаңыздар, айтылмаған сезімдер ол тәнде әр бөлшегінде органдарда жинала бастайды. Айлар, жылдар өтеді, сөйтіп анау орган сосын қабынады. Қабынады. Мысалы, мынандай бір ситуация еске түсіп жатыр. Бір әйел кісінің көз көру нашарлай түседі. Көз көру нашарлай түседі, сөйтіп емделеді, бірақ нәтижесі, жемісі тиімсіз болады. Сосын психосоматологқа келеді, психосоматологпен жұмыс жасайды. Жұмыс жасау барысында көзінің көру қабілетінің төмендеуінің түпкі себебі ядросы ол мына әлемнен қорғану. Мына қоршаған әлемнен қорғану болған екен. Яғни тынашаның ішінде оның көру қабілеті төмендеген кезде мына әлемді көрмейді. Онда проблема болмайды деген сөз. Солай ма? Мысалы, кішкентай бала кезімізде телевизордан ужастик көрген кезде біз не істейміз? Біз көзіміз жұмамыз. Деп, ойбай! Көзіміз жұмамыз. Өйткені біз оны көргіміз келмейді. Өйткені оны көрсек, біз қатты қорқамыз. Шошимыз. Біз түйсік деңгейінде қорғанып жатырмыз. Ол қорқынышты кинодан. Сол секілді жаңағы келіншекте мына әлем жаман, бұл әлемде тирандар, бұл әлем қорқынышты деген ішінде модель болған, программа болған. Сол программаға сәйкес қорғану моделі, қорғану программасы қосылған. Қорғану программасы осы көз нұрын тоқтату, көз нұрын азайту, көру қабілетін азайту деп шешім шығарғанда, егер қожайын көрмесе, ол ешнәрседен қорықпайды. Дұрыс па? Көзі көрмейтін адам алдынан біреу таяқпен бетіп бітсе де, пышақпен бетіп келсе де, ол қорықпайды. Өйткені ол оны көріп тұрған жоқ. Сөйтіп, ол келіншек түсінеді, мойындайды, жағдайын қабылдайды. Жұмыс жасайды, жаңа психосоматологпен ядросын өңдеп, трансформациялап, қорқынышын ауыстырады, позитивті сезімге ауыстырады, сөйтіп жаңа модель құрастырады. Бір қызығы, біріншіден оның бойында қорқыныш кетеді сол сәтте, сол күні. Кейін плюс-минус қателеспесем, бір ай тере үш айдың көлемінде ма, оның көз жанары жаймен-жаймен өзінің қалпына келеді.
Неге себебі енді қорқуға ешқандай себеп жоқ. Мына әлем жақсы, мына әлем көркем, мына әлемнің нығметтерін көргім келеді деген модельге ауыстырды. Болды. Көзі көре бастады. Бұлай қарасаңыз таңғалатын нәрсе, бірақ шын мәнінде бұл жай ғана адамның ішкі модельдерінің ішкі наным-сенімдерінің қалай оның денсаулығына, оның тәніне әсер ететінін көрсетеді. Оның жан дүниесіне әсер ететінін көрсетеді. Түсіндіре алдым ба? Мінекей сөйтіп, адам өзінің бойындағы сезімдерін тұншықтырғаннан кейін ол белгілі бір дененің мүшелерінде, дене бөлшектерінде орысша айтқанда зажим болып жинала бастайды. Яғни тартыла бастайды, солай жинала бастайды. Сонда ол адам саналы түрде түсінбеуі мүмкін. Саналы түрде сезбеуі мүмкін. Өйткені оның барлығы бейсаналы түрде жүреді. Бейсаналы түрде жүреді. Бейсаналы түрде оны трансформациялау қажет болады. Түсіндіре алдым ба? Қалай адам соны бейсаналы түрде себебін анықтап трансформациялайды? Жағы зажимдар босайды. Босайды. Зажимдар босайды. Сосын тағы бір мысал келтіретін болсам, құлақ естімеуге байланысты бір ер адам болады, жасы өсе келе құлағы естімей қала береді. Естімеу қабілеті жоғарылайды. Немесе есту қабілеті төмендей береді. Жасы келген сайын оның есту қабілеті төмендей береді. Сөйтіп психосоматологқа келеді. Сондай сұрақпен әр түрлі ота жасадық, дәрі қабылдадық, бірақ ем болмай жатыр, ем шықпай жатыр. Кейін психосоматологпен бірге жұмыс жасайды. Сөйтсе, студент кезінде іші қатты ауырады. Сөйтсе, аппендицит екен. Жедел жәрдем келеді. Жедел жәрдемге отырғызады. Әкетіп бара жатады. Сол кезде сол жердегі медбике айтып жатыр екен. Срочно тез-тез апару қажет. Мына пациентті айтпесе, несі жарылып кетсе, бұл өледі. Жарылып кетсе, қиын болады дегендей. Жаңағы жігіт сен кезінде түйсік деңгейінде мен өліп кетем. Мен енді өлетін болдым деген ой пайда болады да. Сонда шешім шығарады. Мен өлгім келмейді. Мен мына адамның айтқан сөзіне сенбеймін, естігім келмейді деп тұжырым шешім шығарған екен. Ол программа болып қалыптасады оның түйсігінде. Сөйтіп не істейді? Естігім келмейді деді ғой. Естігім келмейді деген модель қалыптасады, құрастырылады, сол іске қосылады. Уақыт өте келе жаймен оның құлағы әсте-әсте есту қабілеті төмендей бастайды. Қалай анау түпкі себебін анықтап, өңдеп трансформациялағаннан кейін бірден жеңілдік болды. Бірден жеңілдік болды адамда. Сол секілді біздің өмірімізде болып жатқан кез келген жағдай, кез келген дерт, ауру оның артында бір себеп жатыр. Оның артында бір ядро бар. Сол ядроны анықтап өңдемейінше мынау салдармен күресудің мәні жоқ, мағынасы жоқ. Ол ағаш, алма ағашы күзге қарай алма береді. Алма ол жағы дерт, салдар. Адам қазір нау алманы емдеймін, алманы құртамын деп жыл сайын алманы тер болады, бірақ жыл сайын қайттан ол сала береді. Ауру дәл сол секілді. Оның салдарымен дәрі, дәрмекпен
күресіп уақытша ғана тоқтатады. Бірақ тамыры қалғандықтан қайтадан келесі жылы жаңа алма жеміс берген секілді ауру да симптомдары салдар шыға береді. Содан кейін бір қызығы, келесі жылы келген кезде ол екесе үшесе болып қатты келуі мүмкін. Үшесе екесе болып қатты келуі мүмкін. Яғни Алла Тағала солай белгі береді ауру арқылы. Ескерту жасайды да. Немесе сабақ үйретеді. Немесе сүйіншісін айтады солай. Ең басы адам соның артындағы белгіні анықтап қабылдау қажет. Анықтап қабылдағаннан кейін ғана себеп, то есть оның артындағы себеп ол Алланың бір месседжі, сол месседжді қабылдағаннан кейін ғана, оның іштей өзгеріс болғаннан кейін ғана, Құранда айтқандағыдай, өздеріңді өзгертпейінше, жағдайларыңды өзгертпейінше, жағдай бұл жерде ауру болса, өздерің болса, ол ішкі адамның жан дүниесі, оның түйсігіндегі наным-сенімдері, модельдері, оның ішкі түйсігіндегі жылдар бойы қалыптасқан тұжырымдары, ой түйіндері, соны өзгертпейінше, Алла Тағала оның сыртқы жағдайын өзгертпейді. Қалай ішкі жан дүниесін өзгертеді? Автоматты түрде ол адамның сыртқы жағдайы өзгереді. Автоматты түрде. Ол заңдылық. Ол заңдылық. Өйткені Алла Тағала өзі Құранда айтып отыр. Сондықтан мен сіздерді сыртқы әлеммен күресуге емес, ішкі әлемді емдеуге, ішкі әлемді балансқа әкелуге, ішкі әлемді бір үйлесімділікке әкелуге шақырамын. Содан кейін ғана сыртқы әлем балансқа, үйлесімділікке салдар ретінде құрастырыла бастайды, жаратыла бастайды. Ал Алла Тағаланың тарапынан. Түсіндіре алдым ба? Окей. Кімде қандай сұрақ бар осы тақырыпқа байланысты? Яғни қорытынды сезімді тұншытырудың қажет жоқ, сезімді көркем түрде жеткізу қажет. Сонда біз болашақта болу мүмкін аурулардан, сырқаулардан, дерттерден алын аламыз. Ауру еміз дегенше ауырмайтын жол ізде деген осы достар. Енді мен ортаға егер болып жатса, Мейрамгүл ханым шақырым келеді. Боранбаева Мейрамгүл ханым барсыз ба? Екінші ондықтан бүгінгі тақырыпты ары қарай бір тереңдетіп ашып көрейік. Айтыңызшы, менде оң жақ омырауымда кесте пайда болған психосоматикасы қандай дейді. Тікелей эфирге шығасыз ба мен қазір? Бірге анықтап көрейік психосоматикасын. Дәрігер оң құлақ 25, бірінші степен, сол құлақ 75, төртінші степен деген диагноз қойған, соның түк сезім анықтаса есту қабілеті жақсара ма дейді. Мүмкін, жақсара мүмкін. Минимум дегенде сіздің ішкі халіңіз жақсарады. Ішкі халіңіз жақсарғаннан кейін автомат түрде ол тәнге де оң жағы, оң тайлы оң әсер бола бастайды. Оң әсер ете бастайды. Мен қазір психосоматиканы айтпаймын, оны ПСП курсында айтамын. ПСП курсына тіркелген болсаңыз, сол жақта айтамын. Қазір психосоматиканы айтып отыратын болсақ, ұзақ уақыт кетеді. Одан қайта маған тікелей эфирге шықсаңыз, осы жерде талқылайық. Ашаның потогын қалай ашуға болады? Ренішті толығымен босату мүмкін бе? Қалай босатамыз? Иә, екеуі де болады. Толығымен босатуға болады, толығымен жіберуге болады. Ашаның потогын тоже ашуға. Поток деген сөз былай ғой негізі. Қаншалықты мен іштей ақша көлемін қабылдай аламын, сол ғой негізі. Кешірдім дегенмен неше жылдан бері ұмытылмай есіме келе береді дейді, сағынай дейді. Мен бірге шықсаңыз болады қазір, жұмыс жасап көрейік, менде кесте бар оң жақта. Кімде қандай дерт бар,
пожалуйста, дертіңізді жазып, шуға дайын болсаңыз, мен шығам десеңіз, мен сізге тікелей эфирге қосайын. Эфир барысында просто мен сізге сұрақ қойып отырам, көрек себет анықтап. Мейрамгүл Боранбаева барсыз ба? Екінші ондық бар болсаңыз, бармын деп қойсаңыз, мен сізді қосайын, сізбен абырай өрбітейік әңгімемізді. Оған дейін кім трансформациялағысы келеді? Қайырлы күн, қайырлы күн, Игорь ханым. Шоуға дайын емесмін дейді, окей, нормально. Кім дайын шоуға? Динара Запорож жібердім дейді. Наверно, қателес жіберген шығар, я? Нечайна басып. Басқа кімде қандай сұрақтар бар? Шығасыз ба, Динара ханым? Окей, кеттік онда. Динара ханым шығарайын, шығам дейді. Сосын Жазгүл ханым. Динара ханымнан кейін шығарып көрейін. Мен шығаншы дейді. Окей. Саламатсыз ба? Алматыда қазір қалай кіретін еді? Алдында мына дөңгелек тұр, соны бассаңыз өзіңізге қарайды. Саламатсыз. Саламатсыз, Динара ханым, қалыңыз қалай? Сізбен сөйлесем деп ойлап аппын. Иә, мен де ойлаған жоқпын, аяқ астынан болып қалды. Келіңіз, қай қаладан боласыз? Қай жақтан боласыз? Ақтөбеден. Ақтөбеден. Ақтөбе, тамаша, Ақтөбе деген жақсы қала. Сонда миниатюр. Сізге қатысқым келеді, сол ақшаның бір реті болмай тұр сізге. Мамам қатысып жатыр тіпті деп. Қай топқа? Иә, мама мына ПСП емес, неге? 20 күн? Иә, сондай бірдеңеде, сондай. Алтай ма, сондай қатыса ма, күнде неше түрлі нелерін айтады. Мықты күшті деп. 4 ай. Менде щитовик бар. Щитовик менде ана нец көйіп кете береді. Өзінің бір несі болу керек қой, содан көбейіп кете береді дейді. 200-ге неге, шетовикіден. Ол енді білем, неден екен, ренште неден, бірақ оны шығару қиын болып тұр да. Аха. Неге қиын болып тұр деп ойлайсыз? Өзім шығарсақ көрем бұл, сол кезде бір шығарған ренішімді басқандай болам, енді бұрын кеуіме жоқ. Ол жалғыз ол кінәлі емес, өзімді бармын деп сөйтіп істеймін ғой. Өзімді кінәлімін деп. Ақтап отырсың. Сондай бір нелер кетер алмайтын. Өзімді де өзгем. Динара ханым, ажырасқансыз ба? Иә. Қазір тұрмыстасыз ба, тұрмыста емес пе? Жоқ, үйдемін, үш баламен. Үш баламен, окей. Біраз болды ма жасқаныңыз? Бір жылдан кетті. Не үшін ажырастыңыз? Осы ұрыс, керіс күнде. Абрекция. Кеуім өзімнен 17 жас үлкен болды, сосын ондай түсіністік көп болып кетті, түсініспестік. Түсінбейміз бір-бірімізді ұрыс күнде. Окей. Ұрыс көп болып кетті. Сосын сізде қандай сезім болды? Айтыңыз. Менде андай жаңағыдай сезім. Абрекция болуы мүмкін, то есть көз жас болуы мүмкін, ол нормально. Ұстамаймыз. Бұл жерде тек сіз емен ғана айта берсеңіз болар. Ешкімнің атын айтпаймыз. Қалай бір құлай ата берсеңіз болады. Сезім болғанда, реніш сезім көп болды. Мен
оған күйеуге шыққанда андай қорғайды не істейді деп шыққанмын ғой, енді әкемнің орнына шыққанмын ғой. Неден қорғады дедің? Одан ол сол өзі ұрысқанда айтатын, мен сені неден кімнен қорғаймын деп. Сол жаңағы мамасына ренжимін, сен жаңа мамаңды не істейсің деп, сөйтіп жаңағы мені қорғамайсың, не істемейсің деп. Сол білмейді неге сон до того неден қорқатынымды. Сол бір ішімде бір страх болып тұр ғой, енді өзім кішкентайымнан әкемнен ажырасқан ғой мамамда. Соны повторять етіп жатырмын ба деп ойлаймын да қазір. Да мүмкін жаңа сіздер айтасыздар ғой, повторять етіп өмірдің сол сепарация болмаған, сол мамамның өмірін қайталап тұрмын ба деп те ойлаймын кейде. Сосын әкеңізге деген қандай сезімдер бар? Әкеме де сол реніш бар, сол айырысып кеткен. Не үшін? Тастап кеткен үшін ба? Тоже сөйтіп мамамды жастайынан алған, ұрған сондай нелер бар. Соны да кешіре алмағандықтан шығар деп ойлаймын. Де ұл ма қыз ба қазір? Менде бір қыз, екі ұл. Бір қыз, екі ұл. Қызыңыз бен ұлдарыңыз бар? Қызыма да өтіп кете ма деп та қорқамын кейде. Қорқыныш это уже знак. Қызыңыз бен ұлдарыңыздың бақытты болғанын қалайсыз ба? Иә. Окей, ол үшін сіз өзіңіз бақытты болуыңыз керек. Бақытты ана болуыңыз керек. Бақытты ана болу үшін іштегі неше жылдан бері жиналған, балалық шақтан бері жиналған тұншыққан сезімдерді босату қажет. Дайынсыз ба босатуға? Молодец, молодец. Мүмкіндік болса жылай беріңіз, өте жақсы. Вот, мен қазір тұншыққан сезім шығып жатыр қазір. Қазір беті ақылды. И ол өте жақсы. Біз енді үлгі болу мақсатын жасап жатырмыз. Әрине дайын болсаңыз жалғастырамыз. Дайынсыз ба? Дайынмын. Дайынмын. Окей. Әрине мен түсінген бойынша бұл анау балашақтағы әкеңіз бен анаңыз арасында қарым қатынастан келе жатқан секілді. Олардың моделімізді көшіріп алдық автоматты түрде. Әкемізден күткен қамқорлықты, әкемізден күткен қорғауды, әкемізден күткен қолдауды біз әкемізден аламағаннан кейін біз не істедік? Өзімізден 17 жас үлкен типа тырнақшаның ішінде әкемнің орнын басатын әкені іздедік. Күйеуді емес, әкені іздедік. То есть мен кішкентай қызбын әлі. Иә, әлі кішкентай қызмын, кете алмай жүр иә сол. Хотя жасым уже нешеде? 35-те. 35-те, вот. Окей. Қазір біз өткен шаққа барайық. Бірінші, ренішіңіз қай жерде сезіледі? Осы тамақта сезіледі ма? Да, мынау қысады сразу. Мынау қысады тамақ. Қысып тұр, иә? Окей. Елестетіп көріңізші, немесе сезініп көріңізші, сол қысып тұрған нәрсе не затқа ұқсайды? Қандай затқа ұқсайды? Комок па әлде? Қыстырғыш болады ғой, қысып тұратын сондай сияқты, қатты қысып тұрады. Қыстырғыш, тамаша, тамаша. Қатты қысып тұр қыстырғыш, иә? Қатты мына жерден, иә. Дайынсыз ба сол қыстырғышты жіберуге, босатуға, еркін сезімді жеткізуге, айтуға? Окей, тамаша. Онда қазір көз жұмайық, терең демалып дем шығарайық, фокусты өзіміздің ішкі жан дүниемізге қояйық, жаңа тамағымызды қыстырғыш секілді қысып тұрған сезім өткен шақта бірінші рет неше жасыңызда болды? Неше жастан бері қарай басталды ол? Дәл қазір 3-4 жас есіме түсіп тұр, бір
примерно кішкентаймын. 4 жастағы Дина Дикош. Не істеп жатыр? Не үшін ондай сезім болды? 3-4 жастағы Дикошта. Не болып жатыр? Өзім негізі мамамды ұрған бір рет қана көргенмін, ұйықтап жатқан кезім. Кешкі уақыт деймін, келіп жаңағыдай айқай шығарып ұрып жатыр. Сол өзім кішкентаймын, төсекте жатырмын, қорқып жатқан кезім. Сол кезде кішкентай Динара не сезініп жатыр? Қатты қорқыныш па? Әлде басқа сезім ба? Қорқыныш, бір көрпені жамылып алып отырмын, жатырмын. Қорқыныш, қорғану. Иә. Ол сезім қай жерде сезіледі? Бүкіл денеде ма, әлде басқа белгілі бір органдарда ма? Жаңағы қорқыныш сезімі. Келамда сияқты, келады денеде. Ол барлық денемен қорқытқан сияқтымын. Окей, окей. Енді дальше ары қарай жүріп көрейік. 2-3 жасқа дейін де осындай қорқыныш сезім болды ма Динарада? Дикошта? Жоқ. 3 жасқа дейін болған жоқ. Болған жоқ. Окей. Сол кезде сол қорқыныш сезімін кімге айтқысы келді, бірақ айта алмады? Қорқып тұрғанын. Қасымда мамам да жоқ, папам да жоқ. Сол қорқыныш сезіміңізді шығарасыз ба қазір? 3 жастағы Динараның жағдайындамыз, бірақ 35 жастағы Динараның көзқарасымен, ойымен қарайық. Сол кездегі қорқынышты айтқыңыз келді ма? Әлде не істегіңіз келді сол қорқынышты? Айтқыңыз келді ма? Шығарғыңыз келді ма? Не істегіңіз келіп тұр 3 жастағы Динара? Қорқыныш сезімді үш жастағы Динарадан сұрақ қойыңызшы. Барлығын айтамын. А? Сұрақ қояйын. Не істегісі келіп тұр? Жүгіріп шыққысы келіп тұр ма? Өнерден қашқысы келіп тұр ма? Әлде қалай? Қасыма қасыма бір қалап тұрмын, бірақ ешкім жоқ. Қасыма бір келген қалап тұрмын, бірақ кімнің келгенін қалап тұр? Мамасының ба, әкесінің ба? Әсіресе мамамды сағынып, мамамды сүйетін сияқтымын. Мамасының ба? Окей. Дайын ба шақыруға? Окей. Бүкіл қорқынышты жинайық. Бүкіл қорқынышты жинайық. Бүкіл қорқынышты тамағымызға жинайық. Денеміздегі. И ол қорқынышты қазір біз айғайлап айтамыз. Шақырамыз. Қорқынышты соған шақыруға қолданайық. Дайынсыз ба? Дайын ба шықсыз Динара? Иә, дайын, бірақ айқай алмай шығармын. Не үшін? Жұмыста отырмын. Жасып па, бір нәрсе бар ма? Соған айғайлайтын киім ба? Дайын ба? Бүкіл қорқынышты тамағымызға жинаймыз. И мен қазір 3-2-1 деймін. Бір дегенде айғайлап шақырамыз. Не деп айғайлап шақырасыз? Можно? Не деп айғайлап шақырамыз? Қалай ұмытып қалдым? Қандай қорқыныш шақыруым керек? Сіз мамаңызды шақырғыңыз келіп отыр қасыңызға.
мама, мен сені қасыма шақырамын, келші қасыма деп па, әлде сенің қасыма келгенді қалаймын деп па? Нашар. Мама келші қасыма, мен сенің қасында болғаныңды қалаймын. Окей? Аха. Үш, дайындаламыз. Екі, бір, кеттік. Молодец, молодец. Шығарамыз, босатамыз. Қандай Шағым айқай жоқ. алма, қатты айқайларың келеді, бірақ күшті айқай алмағасын Айтқан болып отырмын. шықты. Бізге естіп жатқан жоқ па бізде? Қатты айқай алмай отырып, мына жерінен шықпай отыр, мына жақтан төсімнен ше. Тағы да жинайық, тамаққа жинайық, көтерейік. Мына тамаққа дейін көтерейік. Жаңағы қорқыныштың бәрін жинаңыз бүкіл денеңіздегі. Или былай жасайық, онда қорқыныштарды екі қолға жинаңыз. Екі қолға жинаңыз, екі жұдырыққа Аха. жинаңыз. 100% жинағасын айтыңыз. Жастықты ұрып шығарайық онда. Бірінші жинаймыз. 100% екі қолға, екі жұдырыққа. Дайын болған кезде айтсаңыз дайынмын деп. Дайын. Дайынсыз ба? Окей. Сіз былай ауызша айта беріңіз жайменен. Бірақ жастықты ұрып айтсаңыз болады. Кеттік. Үш, екі, бір. Молодец, тағы до конца, до конца. Молодец, молодец. Өте жақсы. Молодец. Тамаша. Жібердік па? Тәнімізден жібердік па? Босадық па? Жеңілдеп қалдық па кішкене? Басым айналып тұр ма? Вот, молодец. Ол эйфория негізінде. Өйткені неше жылдан бері тәнде болды. Құтылап келді ғой бүйтіп үш жастан бері иә үш жастан бері 32 жыл бойы танымал 32 жыл бойы тәнімізде қысып жинап келдік. Аяғым бәрі андай әлсізденіп тұрған сияқты. Тамаша, өте жақсы, өте жақсы. Молодец, молодец. Тамаша. Күшті. Енді 3 жастағы Дина Дикош не сезініп жатыр? Қандай сезімде? Дәл қазір өзімде дәл қазір өзімде бір жеңілдік па, жеңілдік болған сияқты ма? Өте жақсы. Өте жақсы. Енді кішкентай 3 жастағы Динара әке шешесі ұрсып жатыр ғой, енді бір бірін ұрсып жатыр. Бұл кезде ол не сезінді, қандай ой ойлады, қандай ой түйін жасады әкесі жайлы, анасы жайлы, өзі жайлы, қандай негативті ой түйіндер сол кезде құрастырып алды өзіне өз бетінше?
мысалы там әкем анамды өлтіріп жатыр ма дегендей, ер жігіттердің барлығы қатал болады дегендей ма, білмеймін енді. Ер адамдар қатыгез болады. Ер адамдар қатыгез болады. Тағы. Жақсы көрдім. Ұра ата әйел адамды сыйламайды. Қатыгез, ұрады, сыйламайды. Еркектер әйелдерді ұрады, сыйламайды, өте қатыгез болады. Тағы. Мен ер адамдарды негізі осы уақытқа дейін жек көріп келген негізі Кім? Сіз ба? өзім иә Қазірше жас болып кеттіңіз ба? жоқ қазір Әлі әлі де сол ер адамға деген сезімімді өзгерте алмай жатырмын әлі андай алдайтын сияқты алдап кетеді ұрады сондай мен өзім күйеуім ұрып көрген жоқ қатыгез, ұрады, сыйламайды, алдайды алдайды, тағы тастап тағы кетеді тастап тастап кетеді кетеді, лақтырып кетеді. иә сол Қандай иә содан әрекет жатыр? Молодец, молодец. Ашығын айтайық. ер адамға андай жек көрініш өзімде де болып көрмеген сыйламаппын ер адамды сыйламаппын иә сыйлап Әйтсе көрмеппін бастап көргеніміз басқа нәрсе болса, 3 жастан бастап менде қалыптасты ғой, еркек деген қатыгез, әйелін ұрады, сыйламайды, тастап кетеді. Окей, тағы да бар ма, әлде осылар ғана ма? 3 жастағы ер достар. адам жайында көп Мына 3 жастағы, 3 жастағы. Қандай негативті ойлар? үш жастағы Сол болған оқиғадан кейін, сол болған оқиға барысында. әкемді негізі жек көріп кеткенмін ғой содан негізі сосын Әкемді жек көремін да? Мен әкемді жек көремін. Мен әкемді жек көремін. Окей. Тағы қандай? Ма? Әлде осы екеуі ма? болды ау деймін Жақсы, окей. Енді қазір сол 3 жастағы кішкентай өзіңізге қазіргі 35 жастағы көзқараспен қарайық. 35 жастағы жүрек көзімен, да, рухани көзбен қарайық та, и ой жүгіртіп көрейік. Сіздің әкеңіз бен анаңыз арасында қарым қатынасқа сіз жауапсыз ба? 3 жастағы Динара жауапты ма? Әкеңіз бен анаңыздың қарым қатынасына кішкентай Динара жауап береді мен ма? ту Жауап бермейді. андай ой келіп жатыр андай мен туғаным бекер туғанмын деген сияқты андай мен кінәлімін деген сияқты Ол сол қашан кезде пайда кішкен жаста ма? Оған дейін ба? мамамның бақытсыз болғанына мен кінәлімін. Мен Мамаңыз туылғаным кінәлі. кінәлі. Мамамның бақытсыз болғанына. Сіз өйтіп ойлап жатырсыз, сізге біреу айтты ма, әлде сіз өзіңіз сөйтіп шешім шығардыңыз? Мамам мені ұрды, не істеді деп кінәлады ғой әкемді. Иә. Сосын мен болмағанда олай болмас еді деген сияқты жаңағы әкем Сіз өзіңіз солай ойлап аласыз. Солай иә ма? ана әкемді кінәлап иә 3 жасыңызда ма? 3 жасқа дейін ма? уже содан басталды ау деймін 3 жастан басталған сияқты сол Окей, окей. Значит, сіз өзіңіз солай шешім шығарасыз. Мен кінәлімін иә деп. иә Окей. Сондықтан мен сізге сұрақ қойып отырмын ғой, қазір 35 жастағы Динараның көзқараспен қарасаңыз, шын мәнінде 3 жастағы қыз бала олардың арасында қарым қатынасқа жауап береді ме?
Ну, сіздің балаларыңыз сізбен Не, келіннің жоқ. арасында Не, жоқ. жауап бермейді ғой. Баланың кінәсі жоқ қой, иә? О, жауап бермейді. И Баланың. әкеңіз бен анаңыздың арасында қарым қатынасқа кім жауапты? Өздері ма? Иә, өздері. Өздері жауапты. Дұрыс, өздері жауапты. И олар бір біріне не? Айна. Солай ма? Ата бір бірін Иә. айналып жатыр, бір бірін солай тәрбие алсын деп Иә. сабақ алды. Иә. 3 жастағы Динара қабылдай ма осы жаңа көзқарасты? То, что ол ешқандай кінәсі жоқ олардың арасында қарым қатынасқа, и олардың ұрысына да, әкеңіздің анаңызды ұруы да, анаңыздың әкеңізді кінәлауына да ешқандай қатысы жоқ. И олардың өз тағдыры екенін мойындайды ма? Иә. Мойындайды ма Мойындайды. кішкентай Динара? То, что әкесінің өмірі, тағдыры, амалдарына әкесінің өзі жауап береді. Анасының өмірі, тағдыры, амалдарына анасының өзі жауап береді. Мойындайды ма? Иә. Мойындайды. Окей. Дайын ба кішкентай Динара әкесі мен анасының өмірін, тағдырын, амалдарын Аллаға тапсыруға? Иә. И олардың жауапкершіліктерін өздеріне тапсыруға дайын ба? Дайын. Окей, онда көз жұмамыз. И екеуіне айтайық. Көз алдыңызда әкеңіз бен анаңыз екеуі тұр. 3 жасар Динараның алдында әкеңіз бен анаңыз тұр міне. Не деп шақырасыз? Апа, мама дейсіз ба? Апа деймін, бірақ папа деп көрмеппін. Апа Папа дейсіз дей ба? білем. Анаңызды Мамам да апа. апа дейм. Әкеңіз не дейсіз? Папа деп көрейін. Өмір айтып көрмеппін бірақ. Не айтып кеткені? Кеттік. Апа, әке или папа, кешірім сұраймын сіздерге өз Әкем. сезімімді ойымды айтсам бола ма? Апа. Кешірім сұраймын. Сіздерге өз сезімімді ойымды айтсам бола ма? Сіздердің араларыңызда болған қарым қатынасқа мен жауапты емеспін. Сіздердің араңызда болған қарым қатынасқа мен жауапты емеспін. Сіздердің қуаныштарыңызға да, қайғы мұңдарыңызға да, бақытты немесе бақытсыз болуларыңызға да мен жауапты емеспін. Сіздердің қуаныштарыңызға да, қайғыларыңызға да, бақытты, бақытсыз уақыттарыңызға да Мен жауап бермеймін, мен мен жауап бермеспін. жауапты емеспін. Ол менің қолымда Жауап. емес. Және ол менің қолымда емес. Ол Алланың қолында. Ол Алланың қолында. Сол себепті айналайын апа, әке, папа, сіздерді. Сол Сол себепті. себепті әке, апа, сіздерді Тағдырларыңызды, тағдырларыңызды, өмірлеріңізді, өмірлеріңізді амалдарыңызды амалдарыңызды бір Аллаға тапсырамын. бір Аллаға тапсырамын. Жауапкершіліктеріңізді өздеріңізге тапсырамын. Жауапкершіліктеріңізді өздеріңізге тапсырамын. Терең демаламыз. 2 секунд ұстаймыз. И дем шығару барысында тапсырдым, босаттым, бердім. Босаттым. Сіздерді. Қайталаймыз. Терең демаламыз, 2 секунд ұстаймыз. И жаймен асықпай дем шығару барысында тапсырдым, босаттым, жібердім. Әке шешемнің немесе жаңағы апам мен әкемнің өз жолы бар, өз тағдыры бар. Әке шешемнің өз жолы, өз тағдыры бар. Оны мен қайталауым міндетті емес. Оны мен қайталауым міндетті емес. Менің өз өмірім бар, өз тағдырым бар. Менің өз өмірім бар, өз тағдырым бар.
мен бүгіннен бастап бақытты, қуанышты ана ретінде, қыз ретінде, әйел ретінде өмір сүруге лайықпын. Бүгіннен бастап мен ана ретінде, әйел ретінде, бақытты бақытты. Әйел ретінде, бақытты ана ретінде Бақытты қыз ретінде. өмір сүруге, бақытты қыз ретінде өмір сүруге лайықтымын. Өзіме рұқсат беремін. Өзіме рұқсат беремін. Терең аламыз. И жаймен дем шығару барысында қабылдаймын. Қабылдаймын. Үш жастағы Динара қандай сезімде, қандай ойда? Оған әке шешесі не айтып жатыр? Қуанышты. Қуанышты. Бұл жібердім дейді. Босаттым дейді. Папа мамасы не айтып жатыр оған? Бақыт тілейді. Тамаша. Қабылдайды ма? Бақыт тілеген дұғасын. Иә, қабылдайды. Не істегісі келіп тұр? Құшақтағысы келіп тұр ма екеуін? Иә. Да бар, құшақтасын. Мына жерде қазір өзіңізді құшақтаңыз. Ал ар жақта әке шешеңізді құшақтағандай болыңыз. Не сезінді? Жеңілдеп қалған сияқты, бір босап қалған сияқты. Мама папамды жақсы көретінімді сезініп жатырмын мен. Олардан қандай сезім келіп жатыр сізге? Мейірім, махаббат. Бір андай мейірім, иә, жұмсақтық, мейірім, махаббат, бір жең андай бір қалай мейірімділік келіп жатыр мамамнан, папамнан, мамамнан әсіресе. Мамадан мейір махаббат кет, пападан қамқорлық, қорғау, сенімділік. Иә. Ақшаны әкелген еще. Әумет. Жеті атаңыздың ресурстары келеді. Анаңыздан мейір, махаббат, қанағат энергиялары келеді. Енді кішкентай Динараның еркектерге деген ой өзгерді ма? Еркектерге. Еркектердің барлығы бірдей ма, әлде әрқайсысы әртүрлі ма? Жоқ. Әрқайсысы әртүрлі. Әртүрлі. Мейірім бар. Мейірімдік шамалы. Жұмсақтық бар сияқты. Жалпы еркектердің барлығы құдай ма, әлде құдайдың жаратқан құлы ма? Жаратқан құлы. Алланың жаратқан құлы. Дұрыс. Сіз ше? Сізде? Мен де Алланың жаратқан құлы. Алланың құлы. То есть Алланың алдында екеуіңіз де бірдейсіздер. Жаңадан ой түйін жасауға бола ма? Жаңа ой түйінді қабылдауға бола ма? Барлық еркектер де, әйелдер де Алланың жаратқан құлдары. Оларды қабылдау, оларды жақсы көру, ол Алланың жаратылысын қабылдау, жақсы көру. Иә, болады. Қандай сезім тудырады бұл жаңа ой түйін? Сезімді көп жеткізе алмаймын, бірақ андай кекшілдік жоқ, бір мейірім шамалы бар, жұмсақтық жіберген сияқты андай. Да, қабылдайық жаңа ой түйінді. Барлық еркектер Алланың жаратқан құлы. Барлық еркектер Алланың жаратқан құлы.
Оларды қабылдау, оларды жақсы көру. Оларды қабылдау, оларды жақсы көру. Алланың жаратылысын қабылдау, жақсы көрумен тең. Алланың қабылдау және жақсы көрумен, Алланың қабылдауымен және жақсы көрумен тең. Тамаша. Терең демаламыз. И дем шығару барысында қабылдаймын. Қабылдаймын. Қандай сезім? Жеңілдедім. Жеңілдедім. Енді басындағы тамақтағы комок қысып тұрған қыстыш бар ма? Жоқ, вообще жоқ. Вообще жоқ. Вообще жоқ. Қайда кетті? Вообще жоқ, кәдімгідей дым дым сезілмейді мына жерде. Мама. Тамаша, тамаша. Берекесін арттырсын. Біз қазір сіздің күйеуіңізбен қарым қатынастың дұрыс болмауы, оның барлығы еркектердің барлығы сұмырай, оларға сенуге болмайды, олар тастап кетеді, олар қатыгез, олар ұрады, олар аямайды деген ішкі модельдердің жемісі, короче. Ал оны біз қайдан алдық? Әкеміз бен анамыздың өзара бір нәрсеге келіспеген, немесе бір нәрсе үшін ұрысқан жағдайдан өзінше түйін жасап, негатив түйін жасап қабылдап алдық та. И сіздің тамағыңыздың қысуы соны білдіреді. Неше жылдан бері жиналған сол анау сезімдерді біз шығармай қалдық та сол кезде. И кезінде 3 жаста болған оқиға арқылы шығару қажет еді, бірақ уақыт өте келе оған сәйкес оқиғалар болды, бірақ онда да біз шығармадық и жинай бердік, и ол уже зобқа айналды. Вот. И мына жақтан вдруг қасиетті рамазан айында жұма күні просто бір кісі тікелей эфир өткізіп жатыр екен, и біз кіріп қалдық, и просто кәні кім шығады деп еді, и мен шығамын деп шықтық, и просто алланың қалауымен да қаншама адам шығып и сол нәрсені жібердіңіз. И біріншіден алла шынында аллаға мың да бір шүкір, шексіздігі мықты екен. Енді жастық аман ба? Жастық. Не деген ударлар кетті мына жерде, ударлар. Сіздің айғайлағаныңыз, айғайлағаныңыздан гөрі ана ударлар кетті. То есть мен айтайын дегенім, ол неше 32 жыл бойы жинаған анау энергия, қорқыныш тәнімізді сақтап жүрдік та. Сіздің күйеуіңіз сізді ұруы, ол шын мәнінде ол сіздің айнаңыз. Сіз жастықты құрдыңыз ғой бүйтіп әбден, жан шығарша. Шын мәнінде ол күйеуіңіз ол сіздің айнаңыз болды да, шығар шығар деп жатыр да. Біз до конца тұрамын деп. Мен де андай күйеуім, сөйтіп кейін жаңа есіме түсіп жатыр. Ну вот. Ақтөбеге дұға сәлем, кім болып істейсіз, қандай қызметтесіз? Қазір бір ай болды үйде жатқанша, үш бала енді сабаққа өздері барып жүр, жаңағы не техничкаға кіріп едім ғой. Молодец. Хорошо, сіз шаура бүйтіп ұрмадыңыз. Өзімнің андай немді таба алмай жүрмін, айтады ғой жаңағы предназначение ме деп. Сол жаңа мамам қайта қайта жаңа сізді деген күнде ауылдан келеді да, сізді көрсетеді, динара мындай бар екен, өз өзіңді былай табады екенсің деп.
Ол да енді бәрі Алланың қалауы ғой. Мен айтамын, енді ақша төлеген жоқпын ғой, мен қалай тыңдаймыз деп иногда енді тыңдап аламыз. Енді ана шүкіршілік, әсіресе шүкіршілік айтамыз, тәубе айтамыз. Соны бір Алла тағала сол мына осы ораза айында әдейілеп енді не істеп тұрған шығар. Мен айтамын, сіз кіріңізші, мама айтамыз, сен шанс көп қой, алмас ақынға сен прямой эфирге кір деймін. Қорқам, мен қорқам дейді. Мен айтамын, кіріңіз деп, сол сіңілімді бәріміз тыңдаймыз ғой сізді. Сол бәріміз сол ішінде сіңілім бұрында бір рет біреуін жаңа не істеген, жаңа тоже күйеуімен қарым қатынасты, сол екінші рет мен кіріп тұрмын. Енді алланың қалауы шығар. Мың да бір рахмет сізге, мың да бір рахмет. Аллаға бірінші шүкір, аллаға. Екінші сізге, бірақ мамам көп өзгерді, мықты өзгерді. А? Басында қандай емес? Көрермендерге Басында қандай? айтарым, андай басында негатив қой толып тұрған үстімде де, теламда енді білемін, оның бәрі негатив болды да, бірақ оны мен өзімше шығарып жатырмын деп ойлайды ғой. Бірақ оны жа қалай енді сізбен осылай маман мен ұстазбен не істемей ол шығару қиын екен. Мен өзімше ойлап жүрмін, енді шығардым деп қоямын ғой енді. Кеш Иә, айтамын деп. кешірдім. Ал кеш Әкемді бір рет барып 35 жасында былтыр әкемді өмірімде бірінші рет кездесуге шақырып, жаңағы осы тренингтерге қатысып, жаңа әкем шақырып, жаңа кешірейін деп жүрмін ғой енді, кешірейік кездесейік деп шақырып келген ол енді. Сосын келіп екеуміз бір рет кездестік, бірақ андай оймен болды да, андай кешіруім керек деген ой болды да, кешіру керек. Иә, галочка, иә. бірақ бірақ балаларым ішкі қайталамасын дегендей. иә, ақша жоқ енді сондай немен кешіру керек деп. Иә, бірақ бұл өтпейді екен, ол Динара ғой бұл жерде мәселе. 35 жаста Динара жоқ мәселе. иә, кішкентай баланың несі. 15 жаста Динара ақша қажет жоқ қой. Иә, дұрыс айтасыз. Оған жылулық керек болды да, жаңағындай бір мейірімділік, әкенің несі. Иә, дәл өзі. Дәл өзі. Күшті, күшті. Сол Құрметті бір көрермендер, сәтімен Алланың бұйырғанын. кім бастан аяғына дейін көрді, комментарийлерге жазасыздар ба? Динара ханым басында қандай еді, қазір қандай болды? Мен айтайын сізге қандай болғаныңызды. Сіз басында бірінші рет қысылып тұрдыңыз, өте қатты. Жалтақтап жан жаққа. Сондай сезілді сізден. Аураңыз өте ауыр, сұр. Түріңіз бір сұрланып тұрды да. И шығарып жатырмыз. Тонна кетіп жатыр. Тонна тонна сезімдер кетіп жатыр. Шығып жатыр. Жасты бүйтіп ұрған кезде вообще ана енді ұрған кезде 900-ге дейін апаратын шығарсыз деп па. Шығып жатыр. Әйтеуір Құдайға шүкір қазір уже сізден жеңілдік, нәзіктік, мейірімділік сезіледі, жұмсақтық сезіледі. Будто мына әлемге енді туған секілді, бір жас сәби секілді сондай сезім келіп тұр да маған. Уже сіздің аураңыз, энергияңыз жеңілдетті, кәдімгідей жеңілдетті. Тура шелк секілді болды да, жібек мата секілді солай болды. А басында тікенек секілді, тисең жаңағыдай қолыңды. Точно. Бірақ түріңізге қарасаңыз әдемі, келіншексіз, бірақ именно энергетика деңгейінде, иә, басында жолама маған, жолама деп қолында екі найза да сұлу болам қазір дегенде. Точно, Алла точно сондай. а Точно, қазір көріп Аллаға тұрғаным мың да бір шүкір. ақшасы, найза жоқ уже. Ана наурызда қыз келіншектер көйлек киіп алады ғой, бүйтіп тақиясын киіп алып билеп жүреді ғой сол жақта. Сондай сезім келіп тұр. Құтты болсын, Мың берекесі да бір жақсы. шүкір. Мың да бір шүкір. Мың да бір шүкір сізге де. Сізге де Алла жақсылығын берсін тек қана. Ораза айда тілектеріңіз қабыл болсын. Барша мұсылман халықтың, барша халықтың барлығының дұға тілектері қабыл болсын, осы түнімен Амин. күнімен тілеген тілектері. Осы менің де бір сондай бір тілегімді қабыл етіп тұр ау деймін Алла тағала. Ол мүмкін емес, а то басқаша тек әшейін болып қалды деген нәрсе болмайды ғой. Қаншама адам үшін сіз шығып тұрсыз ғой.
Шүкір. Құдайға шүкір. Аллаға Шүкір, шүкір. мың да бір шүкір сізге, мың да бір шүкір. Сені Сізді рахмат. ойламаппын, сізді көремін, да, сізді сөйлесем де ойламаппын вообще. Мың Ол да бір шүкір. Алланың тілегі солай болады. Жақсы, сендерге ханым, мен сізді жіберемін. Рахмет, көп көп рахмет сізге, мың да бір шүкір. Дұғадамыз. Жақсылығы болсын. Бақытты, байқұбатты отбасы болуға, ана болуға. Әумин, әумин. Алладан. Әумин. Әумин, айтқаныңыз Алда келсін, әумин. уақытта иншалла не де күтеміз. Қатысқым. Да. Қатысқым келеді. Беспада. Әумин, айтқаныңыз келсін. Сіз секілді жүрген қаншама айтыстер бар, қаншама еріксіздер Дұрыс. бар. Дұрыс айтасыз. Көмектесіп. Бұйырса, Алла қаласа, сізге қатысқым келеді сол ПСП-ға, Алланың өзінің бұйрығымен. Бұйырса, сізге қатыстым. Жақсы, Жақсы. рахмет. Сау болыңыз. Қуаныштымын, мықты қуаныштымын. Мың да бір шүкір. Аллаға Сіздің шүкір. Жақсы, сау болыңыз. сау болыңыз, Зинара ханым, көп көп рахмет. Бұл да бір ерлік, эфирге шығып шығамын, бөлісемін, трансформациялаймын, өзіммен жұмыс жасаймын деген бұл бірінші қадам негізі. Шешім шығару, мен өзіммен жұмыс жасаймын деп шешім шығару бірінші қадам. Екінші қадам ол ПСП-ға тіркелу, ақшасын төлеп. Уже 50% жетістік, 50% трансформация. Алдында бір кісінің сөзі сатамын. Егер де сенің курсыңды ақша төлеп алған болса, ол адамда уже 50% трансформация жүрді деген сөз. Өйткені мысалы бұл эфирді әлі мыңдаған адам көреді, бірақ мың адамның бәрі кірмейді ғой, мың адамның бәрі тіркелмейді ғой ПСП-ға, мың адамның барлығы жаңағы ақшасын төлемейді ғой, хотя болса да, мүмкіндік болса да. Неге? Себебі ол әлі дайын емес ол нәрсеге, дайын емес. Төлейді, уже 50% трансформация жүреді, қалған 50% уже курс барысында жүреді. Сізді көрмесек басымыз ауыратын болды ғой, жаным ау, жаным ау. Көрмесеңіз де көрсеңіз де бақытты болыңыз иншалла. Кімде қандай инсайттар болды, кімде қандай не деуші еді, жаңа қорытындылар, жаңа позитивті қорытындылар болды, бөліссеңіздер осы жерде. Мен де қатысқым келеді, сіздің біліміңіз алғым келеді иншалла. Қатыссаңыз болады. Бүгін ертең тіркелуге болады ПСП-3-ке. Осы кеше басталған топқа жексенбі күні бірінші теориялық сабағымыз болады. Кеше біз тек танысу болды. Алла қаласа ПСП-ға дейді, қазір 115-те. Молодец, молодец. Саламатсың ба? Енді қараңыздаршы, кім қалайды осылай жұмыс жасауды, кім қалайды? Мысалы қарасаң, былай қарап отырсақ, қанша минут кетті? Бір 20-25 минут кеткен шығар. Или 30 минуттай кетті, бірақ Динара ханымның 32 жыл бойы көтеріп келген проблемасын 25-30 минутта Алланың қалауымен шешті. И кім осылай шешкісі келеді? И білесіз бе, қаншама адамдарда осындай тұншыққан сезімдер жатыр ішінде. Қаншама адамдарда қаншама тұншыққан сезімдер жатыр ішінде. Білдіртпейді олар үшін, білдіртпейді. Бірақ өмірінде бақыт жоқ, қуаныш жоқ, өмірінде бір рахат жоқ та, даже секстің өзінің оргазм аламайды да, соншалықты сезімдерді тұншытып тастаған. И сіз сол адамдардың ішкі жан дүниесінің ашылуына, сол бір жылдар бойы жинаған жүкті шығаруға себепкер бола аласыз. Себепкер бола аласыз. Ол үшін әрине ПСП-ға тіркелу қажет. 9-ға дейін 10 орын біз бердік, тағы да 10 орын ашып қойдық, сол 10 орынды алуға болады. Аха, жылап алдым, сезімдерін босаттым. Молодец, молодец, молодец. Да, бізде Мирангүл Боранбаева ханым барсыз ба? Екінші ондықтан ПСП екіні бітірген. Бұл блоктар когда-нибудь бітер ме екен дейді. Блоктар бітеді де емес, бітпейді де емес негізінде. Ол мүмкіндіктер, ол дамуға өсуге мүмкіндіктер. Бүгін топпен танысу болды дейді. Молодец, молодец, молодец.
Қазір автобустан түсейін, қосылам бұйырса дейді. Қайда қосыласыз? Қайда қосыласыз? Эфирге ма? Әлде ПСП курсына ма? Аха, мен бір жарым сағатта шығардым, молодец. Блогтың болғаны жақсы ғой, блог адамды өсіреді дейді. Иә, дәл өзі, дәл өзі. Молодец. Сколько лет работал над собой, шыға береді блогта дейді. Иә. Ол нормально негізінде. Бірақ мына нәрсе бар. Бір ситуацияда бірнеше негативті программалар орнатылған болуы мүмкін. Мысалы, жаңа Динара ханымда екі программа шықты. Егер сол екеуін емес біреуін ғана трансформацияласа, ол әлі түгел трансформацияланған жоқ. Екіншісінде трансформациялау қажет. Сонда түгелімен ол өңделеді. Сондықтан да мен Динара ханыммен сөйлесу арқылы, дұрыс сұрақтарды қою арқылы, дұрыс подход жасай отыру арқылы екі блокты анықтап алдық та оны жаймен трансформацияладық. И кейін тексеріп көрдік, уже бұрынғыдай еркектерге деген агрессия жоқ, уже кішкене мейірім пайда болды дейді. Иншалла болашақта Динара ханым еркісімен кездесетін болса, уже агрессивті емес, мейірімді, қамқоршы, қорғаушы ер адамды кездестір. Өйткені ішінде сондай модель қалыптасты. То есть сіз ПСП ретінде не только адамның мәселесін шешуге көмектесіз, сонымен бірге ол болашақта бақытты отбасы құруға себепкер бола аласыз. И ол сізге ақыретіңізге де мына өмірге де үздіксіз кеп тұратын жақсылық іскілік. Сондықтан да мен айтамын, ПСП бұл Алланың нұрын таратушылар деп. ПСП бұл Алланың нұрын таратушылар. Сондықтан Алланың нұрын таратуға себепкер болайық. Иә? Құдай қаласа. ПСП-ның бағасын айтасыз ба? ПСП-ның бағасын сіз мына жердегі нөмірге жазсаңыздар, бүгінгі бағаны айтады. Бүгінгі бағаны айтады. Мен сіздерге қазір көрсетейін. Так, броньдау деп жазып қояйын. Иә. Броньдау 8707. Кім қалайды жалпы? Адамдардың өмірін өзгертуге себепші болуға, адамдардың ішкі жан дүниесін емдеуге, адамдардың бақытты, қуанышты болуына себепші болуға кім қалайды деп қоямыз? 5555 қоямыз. Кім қалайды? Мен қалаймын деп жазсаңыздар. Кім қалайды? Күйеумен қарым-қатынас жақсы емес. Кім қалайды күйеумен қарым-қатынасты жақсартуға? Балалармен қарым-қатынасты жақсартуға? Бақытты әйел, бақытты күйеу болуға? Кім қалайды? Мен деп бес қойсаңыздар. Тамаша. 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 Супер. Өте жақсы. Өте жақсы. Өте қатты қалаймын деймін. Окей. Бірінші онда дұға жасайық. Кеттік. Кім дайын дұға жасауға? Я Алла. Я Алла. Менде осындай қалау пайда болды. Қалауыңыз айтасыз. Мен адамдардың бақытты болуына, қуанышты болуына себепкер болғым келеді. Себепші болғым келеді. Саған жақындатуға себепші болғым келеді. Олардың жан дүниелерін ашуға, емдеуге себепші болғым келеді. Мына әлемге ізгіліктің тұқымын сепкім келеді. Осы қалау тудырған өзім, бұл қалауды өзіме жеткізем. Мен үшін де, отбасым үшін де, қоршаған орта үшін де ең қайырлы, ең берекелі, ең тиімді, ең сенімді, ең оңтайлы жолмен жүзеге асуын нәсіп етші. Жол көрсетші маған. Соған қажетті күш қуат, ресурс берші. Және ПСП курсына
жеңіл тіркелуіме, берекелі білімді бойыма сіңіруіме, ең қайырлы берекелі түрде нәсіп етші. Аумин. Все. Запросты жібердік, Раббымызға жібердік. Бастысы, ең бастысы келген қалауды Аллаға жіберу. Ең бірінші бір Аллаға жіберу қажет. Ең бірінші. Содан кейін барып, сізге Алла Тағала белгі береді. Жолын көрсетеді. Мынаны жаса, мынаны жаса. Сезім арқылы келеді белгі. Әдетте 5-10 минутта шешім келеді. Оны дереу іске асырсаңыз, шынымен де Алла Тағала өзі жаймен ретін салады, сәтін салады. Түсіндір алдым ба? Кім түсінді? 5 қоямыз. Кім түсінді? 5. Қол көтереміз. Тамаша, тамаша. Айтпақшы, Каспиден 27 наурыздан 9 сәуір ғой енді, 9 сәуірге дейін как раз бізде 9-на бірінші сабағымыз басталады. Сол 9 сәуірге дейін 12 айға бөліп болып жатыр. Соны қолдансаңыздар болады. Немесе Жусан банктен 24 айға бөліп болып жатыр. 24 айға алсаңыз да болады бұл курсты бөліп төлеп. Алдағы уақытта оны ақтап алуға болады иншалла. Тіпті мынау уақыт бітпей жатып та рассрочкадан құтылуға болады. Кейбір қатысушылар, шәкірттер сол курс барысында адам қабылдап, ақылы тегін курс барысында осы рассрочкасын жауып тастағандар да бар. Сол себепті басы сенім маған, өзімізге, Аллаға сенім болды. И Аллаға тәуекел етіп, Аллаға қарай жылжимыз. Жаңа көрдіңіздер ме қалай өте оңай жеңіл өтті? Сол оңай жеңіл өткізудің өзінің алгоритмі бар. Соны үйренеміз осы 3 ай барысында, құдай қаласа. Каспиден 12 айға бөліп төлеу, Жусан банктен 24 айға бөліп төлеу бар. Соны қолдансаңыздар болады. Окей? Келістік па? Ал енді қосымша сұрақтарыңызды Кәмшат ханымға жазып анықтасаңыздар болады. Бүгін, қазір Кәмшат ханым WhatsApp-ы немесе маған жеке дайректке жазсаңыздар да болады. Осы дайректке жазып сұрасаңыздар да болады. Мен сізге қысқаша ақпарат беремін. Бағасы жайлы, курс жайлы, сайт жайлы, тарифтер жайлы, пакеттер жайлы. И welcome. Біз сізді мейір махаббатпен қабылдаймыз. Сұрақтарыңызға ашықпыз. Бүгінгі эфирді ең жақын достарыңызға, құрбыларыңызға жіберіп қойсаңыздар болады. Бүгінгі эфирдің аты да сол, тұншыққан сезімді шығару. Практика жасадық, көрдіңіздер. Мүмкін қаншама адамдардың тұншығатқан сезімін осы эфир арқылы сыртқа шығуына көмек бересіз, септік жасайсыз. Түсіндіралым ба? Бұл круто ғой, круто ғой. Себепші болу, Рамазан айында себепші болу өте жақсы. Мұсылимна ПСП 3 осы Рамазан айында басталып жатыр. Рамазан айының берекесі ол енді вау. Айлардың сұлтаны болғандықтан білімі де берекелі болады деп ойлаймын. Осы берекелі айда берекелі білім алуды сізге де бізге де Алла оңтайлы жолмен, жеңіл жолмен, тиімді, сенімді жолмен нәсіп етсінші. Окей? Амин. Робби зинни альман. Робби зинни альман, Робби зинни альман. Осы білім дұғасы, осыны жиі айтуға түсінамын, білім дұғасын. Сізбен болған Алмас Ақын, психосоматолог практик, рухани жаңғыру орталығының президенті. Айтпақшы, ПСП-ға байланысты сұрақтарыңыз бар ма? Кім бүгін тіркелгісі келеді? Қол көтерсінші, кім бүгін тіркелуге дайын?
Кім бүгін, кім дәл қазір тіркелуге дайын, маған дайректке жазсаңыздар. Дайректке жазсаңыздар, мен сізбен сөйлесуге де дайынмын. Көмекшіме жазсаңыздар болады. Көмекшіме Капшан ханымға 877-679-8141 қарап, 877-679-8141 қарап, осы нөмірге жазсаңыздар, Кәмшат ханым да сіздерге толық ақпарат береді. Құдай қаласа. Amin, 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 amin. Тамаша, супер, супер. Ал PSP3-ке уже тіркелген кісілерге сәттілік тілеймін. Бүгін уже екі адам тіркелді, тағы да адамдар сұрап жатыр. 10 орынның уже екеуі броньдалды. Екеуі броньдалды, сонда 8 орын қалды. Вот бүгін ертең осы 8 орынды алып қалуға болады. Алып, үш ай бойы менің командаммен, ондықпен жұмыс жасаймыз. Үш ай бойы, иншалла. Үш ай бойы. И байқайсыздар ма, жаңа Динара ханым қуанды ғой, иә? Менде қандай қуаныш болды, білесіз ба? Вау, супер. Ана адамның мәселесін шешуге себепші болған кезде сізде керемет қуаныш болады. Плюс сізде де трансформация жүреді. Сізде де инсайттар келеді. Яғни бір оқпен бірнеше қоянды атуға болады. Құдай қаласа тікелей эфирге ертең шығайық. Түйсік білән қашан бөлшілейміз дейді. Чанмал бүгін ғана әлі сабақ басталған жоқ қой. Оны айтамыз, айтамыз. Аха. Жоғарыда Айнұр ханым бір адаммен жұмыс жасауға дайынмын деп нөмірін жазған екен. Қазір жұмада қосылу үшін бір адаммен жұмыс жасағым келіп тұр дейді. Нөмірін жазып қойыпты. Айнұр ханым бізде PSP екіні бітірген өте мықты тәжірибелі психосоматолог практик. Айнұр ханымға да жазсаңыздар болады. Стамбулдан болады ол кісі. Жақсы, іске сәт. Сау болыңыздар. Кездескенше эфирде, PSP-да.